1974 жылы алғаш рет ағаш отырғызған Әлімбай Азанов содан бері бұл істі үздіксіз жалғастырып келеді. Бүгінде ауласында 80-ге жуық алма, өрік, жүзім секілді жеміс ағаштары өсіп тұр. Жиналған өнімді отбасының қажетіне жаратып, артылғанын көрші қолаң мен ағайын туысқа тегін таратады. Бұл жерде 2 орыс ағашы бар. Мына ағаш бар, 2 ағаш бар. 2. Иә. Содан кейін 20 шақты жүзім ағашы бар. 25-тей ши ағашы бар. 4 алма ағашы бар. 4 өрік ағашы бар. 2 жаңғақ ағашы бар. Жалпы 80-дей ағаш бар. Енді бұған күтім керек бар уақытта. Таңертең, кешке, түсте бар уақытта қарайым, тазалығына қарайым, барлық жағдайларын жасайым, оқот жасап. Содан бері қарта 52 жыл болып тұр ғой енді. Осы өзі 2 күлен ағашы бар. Соның бәрі енді өсіп, қазір жайқалып тұр. Жас кезінен ұсталыққа қызыққан Әлімбай Азанов алғашында сандықпен ағаш есік жасаған, кейін бұл ісін құлпытас жасауға жалғастырады. Бүгінде ауыр тастарды өзі кесіп, өңдеп, әр құлпытастың сызбасын өз қолымен дайындайды. Бір өзім кесем, бұл өте жұмыс, көп жұмыс. Көп жұмыс. Енді ананың тастың мысалы жазатын жағы бар, жазбайтын жағы бар мысалы. Тастың мысалы жерден кесіп алғанда бетіне жазбайсың. Беті қабыршақтан түсіп қалады. Мына кескен жағына жазылу керек. Оны әліппейсің, мықты болу үшін. Оны тағы 2 рет сырлайсың, 2 рет әліппейсің. Өте сапалы болып шығады. Бір құлаққа бір күн кетеді. Оны жасау, оны өңдеу, оны сырлау, қайтара сырлау. Ол көп жұмыс. 74 жастағы Әлімбай Азанов жасына қарамастан еңбектен қол үзбей келеді. Бір қолымен бау-бақша баптаса, екінші қолымен құлпытас жасап, адал еңбектің үлгісін көрсетіп отыр. Абзалайхат Нәдіржан Спандияров, Маңғыстау ақпарат.